24 кезде телеарнасында жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге мен, Алтынай Нүгербек. Сәлеметсіздер ме? Алдағы 5 минут аралықта мен және менің артистерім сіздерді мәдени өмірдегі басты жаңалықтармен таныстыратын боламыз. Екі айдан астам үздіксіз дайындалған еңбектену арқасында елордалық театрдың қоржыны тағы да бір жаңа қойылыммен толықты. Қойылымның тұсаукесерін біздің түсіру тобымыз да тамашалап қайтқан еді. Елордада Астана опера мемлекет опера және балет театрында көптен күткен Аққу көлі спектаклінің тұсауы кесілді. Елордалық әртістер мен хореографтар көрермендер назарына атаңызға айналған Аққу көлі қойылымының жаңа өзіндік түсіндіруі ұсынылды. Қойылым өз тарихында жүздеген өңделулерден өтті десек, артық айтқандық емес. Біз классикаға сүйене отырып, яғни Александр Горскийдің керемет классикасын құрмет тұтып, сақтай отырып өз өңдеуімізді жасадық. Бірінші акт толығымен сақталды, ал екінші актіге ешкім ешқашан тимейді. Себебі ол нағыз жауһар болып табылады. Бүгін сахнада Аққу көлі қойылымы өтіп жатқанына өте қуаныштымын. Себебі бұл шынымен де ерекше спектакль. Елордалық қоюшылар Петр Чайковскийдің жазған дәстүрлі музыкалық нұсқасын жөндеп тапқан. Тек үшінші актке ғана өзгерістер енгізілген. Балетмейстер Ғалия Бөребаева мен театрдың балет труппасының көркемдік жетекшісі Тұрсынбек Нұрқалиев оны неаполитандық және орыс билерімен толықтырған. Жалпы көпшілік сахнаның бейнелігі Астана опера театрының Аққу көлі қойылымы нұсқасының ерекшелейтін басты белгісі. В третьем акте завязывается интрига. Үшінші акті шытырманға толы. Алаяқтық жолмен қаһарлы данышпан Роберт оған берілген қызды өмір бақи сүйемін деген уәдесін бұзуға тырысып бағады. Ал төртінші актте оқиға шешімін тауып, ол қызды құтқарады. Сиқырдан арылып, олар ұзақ та бақытты өмір кешеді. Они остаются долго жить счастливы. Спектакльдің көркемдік қойылымдық бөлімін жасауда ат әлемге аты шыққан шеберлер қатысты. Костюмдер мен декорациялар итальян дизайнерлері Эцио Фриджерио мен Франц Куарчапиноның бастауымен іске асты. Ғалия Бөребаеваның сөзінше, шетелдік мамандардың жұмыстары бұл сценографиядағы сартап дәстүрлерден алшақтаған классикаға деген жаңа көзқарас. Естеріңізге сала кетейік, Астана опера театры 1 мамыр күні тағы да бір әлемдік балет Ромео мен Джульеттаны сахналамақ. Ал 9-ші, 11-ші және 12-ші мамыр күндері елордалық труппа тағы бір тұсаукесерін көрермен назарына ұсынбақ. Бұл жолы театр опера өнерінің бағалаушыларын Джакомо Пуччини сағыныш қойылымымен қуантпақ. Елорда тұрғындары мен қонақтары атақты Бхарата Натьям үнді классикалық биінің орындаушысы Панга Тоди Нарендрам мырзаның, сондай ақ оның шәкірті Ақмарал Қайназарованың ерекше концертінің куәгері атанды. Іс-шара дүние жүзінде бүгін тойланып отырған би күніне орай ұйымдастырылып отыр. Би шеберін Панга Тодни Нарендрадан Ақмарал Қайназарова 1993 жылдан бастап білім ала бастады. Сол кезден бастап Қазақстанда ұстазымен бірігіп ортақ концерт беру арманы ұялады. Бүгінде бұл идея өмірге айналды. Үнді хореографиясы ол өнердің ерекше бір түрі. Үндістанда классикалық бидің 8 түрі бар. Біз орындап жүрген Бхарата Натьям 2000 жылдық тарихы бар көне дәстүрлі би. Бұл биде тек қана әдемі қозғалыстар ғана емес, дене қимылының тілі бар. Бұл оны басқа би өнерінің түрлерінен ажырататын, ерекшелейтін белгісі. Сондай-ақ кеш бағдарламасында хат-хат ұлттық биі де және өзге де дәстүрлі нөмірлер орындалды. Олардың ішінде Ақмарал Қайназарованың қолтумасы қазақ үнді ырғақтарының үндестігі деп аталған екі түрлі мәдениетке тән классикалық би симбиозы да бар. Өміріңізді тек әдемі де қызықты адамдармен және оқиғалармен әсемдеңіз. Бұл мәдени жаңалықтары. Сондай ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыздар. Көріскенше, күн жақсы болсын.